Рамазан айының алғашқы 10 күні мейірім болса, екінші 10 күні кешірім, ал соңғы 10 күні құтылу күндері делінген хадистерде. Баршамыз жаратқанның кешіріміне мұқтажбыз, себебі бұрын-соңды қателеспеген жаңылыспаған адам болмайды. Ардақты елші пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, адам баласы қателескіш келеді, ал солардың ішіндегі жақсылары тәубе еткендері деген. Рамазан айы өткен жылға қорытындысын жасап, үлкенді кіші қате күнәларымызға тәубе етіп, жаратқаннан кешірім сұрайтын ай. Бәлкім абайсызда әлдекімді ренжітіп алған болармыз, немесе біреуге әділетсіздік жасағанда болармыз. Мүмкін ұзақ уақыт ата-анамыздан хабарсыз кеткен болармыз, я болмаса қандай да бір туысымызға бармай кеткен шығармыз. Әйелімізге не баламызға тым аз уақыт бөліп жатқанымызды аңғармауымыз ықтимал. Бұл ай осыған ұқсас кемшілік пен қателіктердің орнын толтыратын кез. Алла Тағала ықыласты жүрегімен тәубе еткен кез келген пенденің тәубесін қабыл алатынын айтқан. Уә күнәға батып, өз-өздеріне жамандық жасаудан шектен шыққан, һәм өздеріне берілген түрлі нығметтер, сезімдер мен қабілеттерді орынды пайдаланбай, зая қылған құлдарым, Алланың рақымынан үміттеріңді үзбеңдер, өйткені Алла барлық күнәларды кешіреді. Шүбәсіз ол ғафур рахим. Зумар сүресі 59-ші аят. Рамазан айында ораза тұтқан жанның дұғасы қайтарылмайды. Мына үш түрлі адамның дұғасы қайтарылмайды. Ораза тұтушы адамның ауыз ашқанға дейін әділ басшының зұлымдыққа ұшыраған жанның. Алла Тағала кез келген тәубе етушінің тәубесін қабыл етеді. Алайда тәубе қабыл болуының мынандай шарттары бар. Жасаған күнәға шынайы өкініп, екінші мәрте сол қателікке бармау керек. Тәубе келісім шарт секілді болмауы тиіс. Тәубе ету жай ғана діни салт, діни нышана болып табылатын адам, кейін тәубе ете саламын, Құдай кешірімді ғой кешіреді деген ұстаныммен өмір сүреді. Мұндай тәубе жайлы хадисте жасаған күнәсін мойындап, тәубе еткен адам ол қателікті мүлде істемеген адамға тең, ал күнәсінің кешірілуін сұрай тұра, сол қателікке тағы барған адам Алланың мазақ еткенімен тең болады делінген. Егер өзгелерді ренжітіп, өсек айтып, алдап зулап ақысын жеген болсақ, ол кезде жаратушыдан ғана емес, сол адамның өзінен де кешірім сұрау қажет. Кешірім сұрау жайлы сөз қозғаған кезде айта кетерлік жайт, баршамыз Раббымыздың кешірімін, өзіміз ренжітіп алған кісінің кешірімін алуды қалаймыз, бірақ өзіміз өзгені кешіре аламыз ба? Кез келген қарым-қатынас өзара реніш келіспеушілікпен тұрмауы мүмкін емес, себебі бәріміз адамбыз. Оқтын-оқтын нашар көңіл-күймен нәпсінің жетегінде жүріп, менмендікке де салынамыз. Орынсыз жерде әзілдеп қаламыз, ауырып тұрып, қатты сөйлеп, уәде беріп ұмытып кетеміз. Осының салдарынан өкпе реніш туады. Сондықтан да өзге жандарға кешіріммен қарап, өзіміздің де қателесуге бейім екенімізді ұмытпауымыз керек. Құран барша адамзат баласының бір-біріне мейірімді болуға шақырады. Жақсылық пен жамандық бірдей болмайды. Сен жамандықтың қарымын жақсылықпен қайтар. Сонда өзіңе қас дұшпан болған адамның жан досың айналғанын көресің. Фусилат сүресі 34-ші аят. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде былай дейді. Рамазан айының соңғы 10 күніне кіргенде Алла Тағала көп мұсылманның мойындарын тозақ отынан сақтайды, яғни босатады. Сонда сахабалар: «Я Расулалла, неге дәл ең соңғы күні тозақтан босатады?» деп сұрады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: «Сендер жұмысшыларды көрмедіңдер ме? Олар бір ай бойы жұмыс істейді. Ал айдың аяғында олар еңбектерін алмай ма?» деп жауап берді. Міне, бір ай бойы ораза ұстағандарға, сонымен бірге намаздарды тастамай, Алла Тағаладан күнәлерін кешірілуін сұрағандарға сый дайын. Енді сол еңбек үшін Алла Тағала адамзаттың бұрынғы күнәлерін кешіріп, тозақ отынан сақтап, жәннатқа кіргізеді. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұсылмандарға түсінікті болу үшін осындай мысал келтірген. Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям Рамазан айының соңғы күнінде не істеуші еді? Ол саллаллаху алейхи ва саллям соңғы 10 күнінде түнді құлшылықпен өткізуші еді. Айша анамыздан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Рамазанның соңғы ондығы келгенде изарын буынып, түнін сергітіп, отбасын ұйқыдан оятатын. Бухари. Соңғы 10 күнде уақытты тиімді өткізудің жолдары. Тарауих намазына келу, яғни бұл намазды қалдырмау.
Құран кәрімді осы 10 күн ішінде хатым ету. Тахаджуд, яғни түнгі намазда тастамай оқу. Өйткені бұл, Алла мен пенденің арасында болған байланыс. Бұны ешкім көрмейді. Сонымен бірге Алла Тағала күнде аспаннан жерге періштелер түсіреді. Пенделері кешірім сұрап жатқан болса кешіреді. Ал кім тәубе етіп жатса, оның тәубесін қабыл етеді. Сұрап жатқан кісінің сұрағын береді, сондықтан тахаджуд намазын өткізбеу керек. Садақа беру, ағайын туыспен жиі хабарласу, көршілерге жылы қабақ таныту. Осы 10 күн ішінде жасырынған қадір түні мен ораза айт мерекелеріне ықылас қойып дайындалу. Мұнда айт күні тойып аш жеуде емес, оразаны аман есен толығымен өтеп шығуға, мол сауапқа кенелуге дұға ету. Ал қадір түнін не үшін күту керек? Өйткені қадір түні ерекше түн. Ол түндердің төресі болған. Мың айдан қайырлы періштелер жерге түсіп, жер бетінде береке орнайтын кеш. Қадір түні Алланың құлдарына мейірімін түсіріп, әр құлының сұрағанын беретін түн. Бұл түні ғибадаттың сауабы орасан зор. Ал қадір түнінің мәртебесі туралы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям былай деген: айлардың мырзасы Рамазан, күндердің мырзасы Жұма, түндердің мырзасы қадір түні. Осы түні жасаған құлшылықтарымыз 83 жыл жасалған мінәжаттың сауабына татиды. Ал бұл түнді жіберіп алған кісі көп нәрседен марқұм қалады дейді. Ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям: Рамазан айында мың айдан артық бір түн бар. Кім оның жақсылығына марқұм қалған болса, шын мәнісінде көп нәрседен марқұм қалғаны. Ан-Насаи. Ислам ғұламалары бұл түнді Рамазан айының 27-сіне қараған түні деп белгілеген. Біздің елімізде де осы түні мешітке халық жиналып, кешті бірге ғибадатпен өткізеді. Жалқаулыққа салынып, нәпсіге жеңілмей, керісінше 83 жылдық ғибадаттан құр қалмауға асығайық. Алла Тағала тұтқан оразаларымызды қабыл етіп, ғибадаттарымызға мол сауап бергей. Пайдалы ақпарат алған болсаңыз, каналыма тіркеліп, қазақша контентті қолдап кетіңіз. Баршаңызға Алланың разы болған құлдарының қатарынан болуды нәсіп етсін.